Армысыз ардақты ағайын, ұлттық арнаның тікелей эфирінде. Ақпарат қызметі студияда Мөлдір Әбдірайым. Бағалы металдардың заңсыз айналыммен айналысқан трансұлттық ұйымдасқан топ ұсталды. Олар Қазақстан, Украина, Ресей азаматтары. Қылмыстық топ қатысушылары Ақмола облысындағы шахтадан құрамында алтын бар рудаларды ұзақ мерзім заңсыз өндіріп келген, қолдан жасалған шикізат арқылы зергерлік бұйымдарды жасау астыртын шеберханаларға жіберіліп отырған. Кейін атақты зергерлік үйлердің брендтік атауларымен сатылған тауарлар шетелге әуе және теміржол арқылы жөнелтілген. Тергеу нәтижесінде 19 тонна руда, 15 келден артық зергерлік бұйымдар және 9 келден аса жарылғыш заттар тәркіленген. 17 күдік тұсталды, сотқа дейінгі тергеу басталды. Солтүстік Қазақстан облысының 5 ауданындағы 35 елді мекен әлі жарықсыз отыр. Дәл қазір өңірдегі әріптесім Эльмира Каленова студиямен тікелей байланыста. Эльмира, жөндеу жұмыстары қалай жүріп жатыр? Қайырлы күн, Мөлдір. Жөндеу жұмыстарының жалғасып жатқанына 5 тәулікке жуықтады. Энергетиктер ақауды толық жоя алмай жатыр. Естеріңізге сала кетсем, өткен сенбіде боран болып, қатты желдің салдарынан электр бағандары құлап, жарық сымдары үзілген болатын. Салдарынан 183 ауыл жарықсыз қалды. Желдегі ақау біртіндеп қалыпқа келтірілуде. Қазір 2400 отбасы жарықсыз отыр. Өңірдегі электр желілерінің 95% тозған, сондықтан жағдай тағы да қайталануы мүмкін. Ал облыстық әкімдік өкілдері бүгін сағат 3-ке дейін тұрғындардың барлығы электр қуатымен қамтамасыз етілетінін айтты. Мөлдір, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Эльмира, өзіңізден ақпарат күтеміз. Жалғастырайық. Астанада аялдаманың әйнегін сындырған вандал ұсталды. Елде құқықтық тәртіп кең ауқымды операциясы басталған болатын. Жедел профилактикалық шараның бірінші күні ел аумағында 17500 әкімшілік құқық бұзушылықтың жолы кесілді. Жүргізуші куәлігінен айырылған 220 азамат пен 100-ден астам адам мас күйінде көлік тізгіндеген, сонымен қатар іздеуде жүрген 18 қылмыскер ұсталды. Ал бұл елордадағы Біржан Сал көшесінде болған оқиға 18 жастағы тұрғын аялдама әйнегін сындырған. Оған әкімшілік іс қозғалып, 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады, немесе 5 тәуліктен 15 тәулікке дейінгі мерзімге қамауға алынады. Құқық бұзушы уақытша ұстау изоляторына жіберілді. Енді қазақстандықтардың жеке куәліктерін және деректерін халыққа қызмет көрсету орталықтарының операторлары көре алмайды. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин жеке деректерге қолжетімділікті бақылау қызметін жариялады. Ол СМС арқылы жұмыс істейді, сол арқылы базадағы операторлардың еркіндігі шектеледі. Мәселен, азамат халыққа қызмет көрсету орталығына хабарласса, оған бірден СМС келеді. Хабарламада көрсетілген кодты айтпайынша оператор жеке деректерді көре алмайды. Осылайша келесі жылдан баста барлығы осы қызметке қосылады, деді ведомство басшысы. Шенген визасын алуға өтініш онлайн тапсыруға болады. Еуропалық кеңес жаңадан 2 қаулы қабылдады. Соған сәйкес Еуроодақта арнайы платформа құрылды. Азаматтар осы платформа арқылы Шенген визасына қажетті құжаттардың электрондық көшірмесін жүктеп, визалық төлем жасай алады. Дегенмен Шенген визасына бірінші рет өтініш беретіндер мен биометрикалық мәліметтері ескірген азаматтарға консулдықтар мен елшіліктерге баруға тура келеді. Қаулыға сәйкес қазіргі визалық жапсырманың орнына енді сызықшалы код басылады. Жаңа ереже сандық визаны жасау платформасы дайын болғанда күшіне енеді. Жаһаннан бірер ақпар. Үндістанның солтүстігінде құлаған туннельдің астында қалып қойған 41 жұмысшыны құтқару операциясы 10-ші күнге ұласты. Өткен тәулікте оларға болат құбырымен алғаш рет ыстық тамақ жіберілді. Өзге бір құбырмен құрылысшыларға оттегі беріліп жатыр. Уттарахант штатына салынып жатқан туннельдің кіреберісін қарашаның 12-сінде таудан көшкен тас пен топырақ басып қалды. Қазір құтқарушылар адамдарды шығару үшін туннельдің үстінен бұрғы салу тәсілін қарастыруда. Израиль үкіметі Хамаспен жасалған келісімді мақұлдады. Оған сәйкес Газа секторында соғыс 4 күнге тоқтап, хамастықтардың қолындағы 240 израильдік азаматтың 50-ін босатуы керек. Олар азаматтық тұлғалар, дені әйелдер мен балалар. Және де Израиль өз
түрмелернен 150 палестиналықты шығаруға келісіп отыр. Бұған қоса атыс уақытша тоқтаған кезде Израиль министрлер кабинеті Газаға гуманитарлық көмекпен отын енгізуге жол ашатын мәлімдеді. Ал Солтүстік Корея ғарышқа әскери барлау жерсерігін сәтті ұшырғанын жариялады. Айта кетсек, биыл Пхеньянның осында екі әрекеті сәтсіз аяқталған белгілі. Қыркүйекте мемлекет лидері Ким Чен Ын Ресейге барды. Сол кезде Кремль басшысы Солтүстік Кореяның ғарыш бағдарламасын дамытуға көмектесетін мәлімдеген еді. Дегенмен Оңтүстік Корея, Жапония және Пентагон Солтүстік Кореялық жерсеріктің осы жолғы орбитаға сәтті ұшқанын әзірге растамай отыр. Ел жаңақтарына ойсайық, жыл басынан бері 11 мың кәсіпорын 3 миллионға жуық қызметкердің айлығын 50% көтерген. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау комитетінің төрағасы мәлімдеді. Сондай-ақ 22 мыңнан астам еңбек адамның құқығы қорғалып, оларға 5,4 миллиард теңге өтемақы төленген. Өкінішке қарай, биыл өндіріс ошақтарында 175 адам қаза тапқан, бұл өткен жылмен салыстырғанда 12% көп. Ал еңбек инспекторлары жұмысшылардың құқығын таптаған кәсіпорын 170 миллион теңге айыппұл салған. Көкшетаулық оқушы шетелдік 4 университетте шақырту алып, 260 мың доллар шәкіртақыға ие болды. Әл-Фараби атындағы IT мектеп лицейінің оқушысы Алина Айқын ақыш еліндегі әлемге танымал жоғары оқу орындарының сынағынан сүрінбей өтіп, білім алу грантын иеленген. Ағылшын және математика пәніне қызыққан ол, болашақта экономика саласын терең зерттеп, елдің дамуына үлес қосам дейді. Жастарын түрлі әлеуметтік жобаларға бастамашы болып, волонтерлік клубтың мүшелеріне кірген. Оған қоса инклюзивті академия халықаралық бағдарламасы аясында мүмкіндігі шектеулі балаларға ағылшын тілін үйретіп, түрлі чемпионаттар мен турнирлер ұйымдастырған. Көптеген олимпиадалар, халықаралық республикалық олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Одан да басқа ғылыми жобаларға, дебат сайыстарында халықаралық деген көптеген сайыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болдым. Сондай-ақ стажировка өттім, шетел компаниялардағы бизнес-проекттерді жасадым. Атырауда өзге өңірлерден келген мұғалімдерге пәтер кілті табысталды. Білім беру саласында 10 жылдан астам еңбек өтілі бар 6 бірдей ұстаз қоныс тойын тойлады. Президент мұғалім жетіспейтін өңірлердегі мәселені шешуге тапсырған болатын. Арнайы бағдарама аясында биыл мұнайлы өңірге еліміздің басқа облыстарынан 10 мұғалім келді. Әсіресе Алматы, Орал қалаларынан қызығушылық танытатындар көп. Елді енді желтоқсан айының ортасына дейін тағы 4 педагогке баспана кілтін табыстау жоспарланып. Осындай бағдарламаның шыққан бұлтыр естідім, содан кейін бұл тамыз айында конкурсқа қатыстым. Өте қуаныштымын, бұл жағы ұстаздарды қолдау, білім саласына деген үлкен мән беру деп ойлаймын. Әзірге келіскен жаңалықтар легі осындай, келесі шығарылым 13:00-де алдағы орай мәліметі. Армыстар құрметті көрермен, студияда Аяжан Баубек қызы назарларыңызға 22 қараша сәрсенбіге арналған ауа райы мәліметін ұсынамын. Солтүстік өңірдің басым бөлігінде күн құбылмалы, Петропавл мен Қостанайда өткінші қар жауады, сынап бағанасы екі аймақта да түнде -4.1, күндіз Петропавлда -1, Қостанайда +2 градус нөлден жоғары. Ауа температурасы Көкшетау мен Павлодарда күндіз +4.0, түнде Көкшетауда -2, Павлодарда 6 градус суық. Орталыққа тоқталса, Қарағанды мен Жезқазғанда күн бұлттанады, термометр бағаны Қарағандыда күндіз +4, түнде 1 градус суық. Жезқазғанда да күндіз +7, түнде 0-1 градус жылы. Семей мен Өскеменде де күн бұлтты, ауа температурасы күндіз +4.1 градус, түнде 6 градус суық. Батыстың басым бөлігінде күн құбылмалы, сынап бағанасы Оралда күндіз +1, түнде керісінше -1 градус. Термометр бағаны Атырау мен Ақтөбеде күндіз +2-5 градусқа дейін көтеріледі, түнде Атырауда 0, Ақтөбеде +4 градус нөлден жоғары. Сынап бағанасы Ақтауда күндіз +8, түнде 4 градус жылы.
Оңтүстіктің басым бөлігінде күн болды, ауа температурасы Талдықорғанмен Қонаевта күндіз плюс 14 градусқа дейін көтеріледі. Түнде Талдықорғанда минус 4, Қонаевта плюс 5 градус. Термометр бағаны Қызылорда мен Түркістанда күндіз 29 градусқа дейін көтеріледі, түнде 7-9 градус нөлден жоғары. Таразда күндіз плюс 18, түнде 6 градус жылы. Мегаполистерде өткінші жаңбыр, сынап бағанасы түнде 11-6 градус жылы, күндіз 14 градус жылы. Елордамызда өткінші жаңбыр, күндіз плюс 2, түнде керісінше 2 градус суық. Назарларыңызға рахмет, ауа райы құбылса да көңіл күйіңіз бұзылмасын.